Отбасы, ана, бала тақырбы күнделікті тіршіліктің тірегі. Отбасы қоғамның әлеметтік құрылымының маңызды бөлігі ретінде қоғамға қажетті көптеген міндеттерді орындай отырып, ел дамуына үлкен рөл атқарады. Ана мен баланың аурушандығын азайту. Денсаулық сақтау мақсатында номер 7-ші қалалық емханада отбасын жоспарлау кабинеті мен жас аналар мектебі жұмыс істейді. Толығырақ тілші материалында. Номері 7-ші қалалық емханадағы отбасын жоспарлау бөліміне келген ерлі зайыптылар бала сүюге, жүктілік арасындағы аралықтарды реттеуге, ата-аналардың өздерінің жас ерекшеліктеріне қарай баланың туу уақытын таңдауын бақылауға мүмкіндік алады. Осы арқылы бедеулікті емдеу және бала көтере алмаудың алдын алуға көмектеседі. Бұл жерде біздің жүкті кезеңдегі әйелдеріміз келеді. Осы біздің мектебімізде 4 рет келу керек олар. Бірінші жаңадан учетқа тұрған кезде келеді. Ол кезде біз ол әйелдерменен жеке дәрістемелер жүргіземіз. Одан кейін біз бұл жерде жүктіліктің жаңағы мазасы белгілерін айтамыз, тамақтарын айтамыз, құнарлы тамақтану керек екенін айтамыз, баланың жаңағы өсетін кезеңдерін айтамыз. Екінші рет келген кезде бізде жаңағы терең демалу жаттығулары бар, соны үйретеміз. Ол ертеңгі күні туатын кезде оларға не қалады, олар үйренеді, 22-ден 36 аптаға дейін үйренеді жаңағы жаттығуларды, соны жайлап жасап жүреді. 32 неделеде біздің жаңағы роддомға түсетін дайындықтарымыз басталады. Сонда яқы Мейірбеке осы кабинетке үнемі келіп тұратын әйелдерге босану кезінде қиындықтар болмайтынын айтады. Тахмина Талибжанова, Ислам Худиярбек, Ерболат Чақаш, 77 News.